Бұл жолғы бас қосуда үкімет басшысы халықты толғандыратын баспана мәселесіне тоқталуды жөн санады. Дөңгелек үстел жиегін жағалай жайғасқан шенділер ішінен Жеңіс Қасымбек нұрлы жер бағдарламасы аясында атқарылған жұмыс 111% орады деп көсілді. Айтқандай-ақ 2017 жылы еліміз бойынша 11 миллион шаршы метрден астам үй салынып қолданысқа берілген. Құйылған қаржы көлемі 980 миллиард теңгеге жуықтаса, жеке инвестор қаржысы 825 миллиард теңгеден асады. Демек 2016 жылға қарағанда 18%-ға артық сома жұмсалған. Премьер-министр осы қарқынды биыл да сақтау керектігін ескертті. То статистика виновата, то подрядчики. Әкімдер өз жұмысына жауапкершілікпен қарамай отыр. Тұрғын үйлерді үлестіру барысында өткен жылдары түрлі олқылықтар орын алды. Оған халық емес, мемлекеттік органдар жауапты. Кез келген тұрғын үй уақытылы берілуі тиіс. Сондықтан биыл біз мұндай қателіктерге жол бермейміз. Нұрлы жер бағдарламасын іске асыру барысында биыл тұрғын үй құрылыс жинақ банкі өз салымшыларын несиелеуге 50 миллиард теңге көлемінде қаржы жұмсамақ. Бүгінгі таңда мемлекеттік бағдарлама аясында 7462 пәтер қолданысқа берілген. Біздің банк 2017 жыл бойынша 275 миллиард теңге біздің салымшыларды банкке алып келді. 728 заем берілді. Оның ішінде нұрлы жер бағдарламасы заемдар 4549 банк салымшысы баспаналы болды. Олардың ішінде 1051 адам тұрғын үй займын алды. Яғни олар 50% көлемдегі жарнаны жинап, пәтер сатып алды өздері. Жеңіс Қасымбек әуе кеңістігінің ахуалында айтып қалды. Бірақ шетелдік әуе компаниялар елімізге қатынауды тоқтатқан, бірақ жаңа жылдан бастап көтерілген тарифтің еш қатысы жоқ, деді министр. КЛМ компаниясы мен Австралияның әуе жолдары экономикалық жағдайға орай біздің елге шұпайтын болған. Отандық компаниялар болса белгіленген тарифке 50% жеңілдік алады екен. Сонымен қатар азаматтық авиацияда болған апаттық жағдайлар да айтылмай қалмады. Есте болса, өткен жылы әуе кеңістігінде 5-ке жуық қайғылы оқиға тіркелген болатын. 11 адам мерт болды. Мұндай жағдайдың алдын алып, қауіпсіздік шарасын қадағалау мақсатында ұлттық компания құру көзделген. Біз Британия елінің моделін енгізу бойынша жаңа бағыт ойлап таптық. Заңға өзгеріс енгізу арқылы ұшу қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін, оның ішінде азаматтық авиацияға бақылау, қадағалау жүргізу қызметі құрылымын ұлттық компания ретінде ашу арқылы іске асырмақпыз. Ол тікелей министрлікке бағынышты болады. Отырыста ішкі істер министрі де ойлап тапқан жаңашылдықтарымен бөлісті. Ендігәрі ел тұрғындары учаскелік полицейлермен онлайн жүйесі арқылы байланысқа шыға алады. Бұл өз кезегінде қылмыс болған жерге жедел жетуге көмегін тигізбек. Ғаламтор алаңын жасау қолға алынады. Әр тұрғын онлайн жүйесінде жасаған шағымының қаншалықты қанағаттандырылып отырған бақылай алады. Сонымен қатар өз ауданындағы түрлі қылмыстық істерді жеткізіп отыруға мүмкіндік алады. Шенді шекпенділерді түгел жинаған үкімет басшысы елбасы жолдауындағы әр бағытта айтылған тапсырмаларының орындалу мен жүзеге асуын тиісті министрлерге тапсырды. Ал атқарылатын шаруалардың барлығы тікелей үкіметтің қадағалауында болады. Назым Мәлік, Қызан Нұрлан Өтегенов, Ботагөз Қайырбекова, Алматы телеарнасы, Астанадан.